Жылу беру маусымы солтүстік өңір үшін ерте басталады, сондықтан осы салада қазір қызу дайындық жұмыстары түсіп жатыр. Осыған орай Көкшетау жылу кәсіпорнында өңірлік топпен жұмыс жағдайындағы кездесу өтті. Онда коммуналдық мекеменің өкілдері өткен жылға қаржылық экономикалық көрсеткіштерді, сондай-ақ 2023-2024 жылдарға арналған инвестициялық бағдарламаның орындалуы жайында ақпарат айтылды. Кездесу барысында Көкшетау жылу кәсіпорнының өкілдері техникалық және қаржылық жағдайы өткен жылғы инвестициялық бағдарламаның орындалуы туралы қысқаша ақпарат берді. Инвестиционная программа Көкшетау жылу составляет у нас более 4 миллиардов. Көкшетау жылу мекемесінің инвестициялық бағдарламасы 4 миллиард теңгеден астам. Бұл қаржы Тікілекүл үйіндісінің құрылысына бағытталған. Аталған бағдарламаның жүзеге асырылуы барысымен кез келген тұрғын танысып, құрылысының барысын көре алады. Мамандар күл үйінділеріне ерекше назар аударды. Көмірді жаққан кезде пайда болатын қалдықтарды басқаруда шешуші рөл атқарады. Данный завод введен в эксплуатацию в 2012 году. Осы күл үйіндісінің үйетін кешен 2012 жылы пайдалануға берілді. Оның қызмет ету мерзімі 10 жыл. Қазіргі уақытта бөгетті кеңейту және құбырды қайта жабдықтау бойынша жоба қолға алынды. Бүгінгі таңда жұмыстар жүріп жатыр. Жобаға үкімет резервінен 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Жұмыс кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. 28 тамыздағы жағдайға сәйкес қазандықтардағы жылу көздерінің 88% жөнделді. Мамандар барлық жұмыс белгіленген кестеге сәйкес жүргізіліп жатқанын айтты. Жылу беру маусымы басталғанға дейін бәрін аяқтау жоспарланып отыр. Евгений Варанкин, Эдуард Погребицкий, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.